Өңір аграрлері күзгі жиын-терім науқанын жалғастыруда. Аудандық ауыл шаруашылығы бөлімдерінің 24-ші қыркүйектегі мәліметіне сәйкес 2 миллион 149 мың гектар алқап орылған. Оның 1 миллион 661 мыңы бастырылса, 2 миллион 371 мыңы дестеленді. Бұл бар егінжайлардың 66% құрап отыр. Облыс бойынша гектар берекелігі 14,3 центнерден айналуда. Ырызданын орудан Мағжан Жұмабаев, Аққайың мен Қызылжарлықтар алда келеді. Ал Темиразев пен Ақжар аудандары әзірге көш соңында. Егінді бастырудан Уәлиханов, Мағжан Жұмабаев пен Қызылжар аудандары жақсы нәтиже көрсетуде. Ал Шалақын, Темиразев және Ақжарлықтардың қарқыны бәсең. Өңір алқаптарында дәнді дақылдармен қатар майлы тұқымдас өсімдіктерді ору науқаны да жүруде. Облыстағы майлы дақылдардың 244,7 мың гектары дестеге түссе, 50,8 мыңы бастырылған. Мұндағы орташа өнімділік 11,3 центнер. Оған қоса бүгінгі таңда 25 мың гектар алқаптан картоп, 4,7 мың гектар аумақтан көкөні жинап алынды. Ондағы картоптың берекелігі гектарына 182 центнерден, ал көкөніс 257 центнерден айналуда.